Ұлттық құрылтай ұлт зиялыларының қоғамдағы қордаланған мәселелерді талқылайтын, ел дамуының бағыт-бағдарын айқындайтын бірегей платформаға айналды. Бұл туралы мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева ұлттық құрылтайдың мәдениет, өнер, руханият жұмыс секциясының жиынында айтты. Бұдан бөлек азаматтық қоғам, білім және ғылым, әлеуметтік экономикалық даму секілді секциялар өтті. Мұнайлы өлкеде өткелі жатқан үшінші құрылтай алдында қандай мәселелер талқыланғанын өңірдегі тілшіміз жеткізеді. Бұл құрылтай басқа құрылтайдан өзгерек, еліміз үшін тарихи һәм экономикалық маңызы зор Атырауда өтіп жатыр. Жиналғандардың сөзінше құрылтайдың мүддесі біреу, ұлттық рухани мүддені басты орынға шығару. Түркістанда өткен құрылтайда қозғалған мәселелердің бірсыпырасы орындалды. Мәселен, мемлекеттік наградалар туралы заңға өзгерістер енгізілді. Зорлық-зомбылық туралы заң сенатқа жолданды. Лудомания туралы заң үкіметте дайын тұр. Дегенмен тәрбиенің тамыры тереңде жатыр. Материалдық емес құндылықтарды алға шығарған кезде ғана қоғамды улаған кесапаттардың жолын кесуге болады, дейді жиналғандар. Арнайы тұжырымдама қабылданған, бірақ тұжырымдама әлі күнге дейін жұмыс істеп тұрған жоқ. Сондықтан бізге материалдық емес құндылықтарды түгендеу үшін арнайы заң керек. Жеке заң, оны депутаттық бастамамен де жасауға біздер ниеттеніп жатырмыз. Енді ұлттық тұтастыққа қарай, ол үшін жаңағы діни теріс ағымдарға тыйым салыну керек. Сосын мына ұрулық жіктерге біз бөлініп баратырмыз. Бұл бір ірің болып баратыр. Ұруларға бөліну. Біз ұлттық намыс емес, қазір ұрулық намыстың деңгейіне түсіп, құлдырап, құрып кейін кетіп баратырмыз. Жиында бір отбасының ғана емес, тұтас ұлттың кесапатына айналып бара жатқан жатағымдар мен құмар ойындардың жетегінде кеткендер мәселесімен бірге кинематография саласындағы идеологиялық мазмұн, шекара бойындағы ауылдардан жаппай көшу, әдебиеттің дамуы, кітап шығару, балалар басылымдары мәселесі де қозғалды. Мұндай жиын өзекті мәселелерді шешудің қозғаушы күші ретінде маңызы зор, дейді құрылтай мүшелері. Құрылтай парламент емес, алайда құрылтай қазаққа керек. Халықтың пікірін тыңдау үшін, мысалы, гранттың аясын кеңейту керек. Ол тек қана мақала жазу үшін берілмеу керек. Мысалы, ол ғылыми көпшілік әдебиет шығару үшін, мысалы, өнерді ақпыштық жасау үшін, мысалы, құрылғы алу үшін, мысалы, сіз физикамен шұғылданатын болсаңыз, біздің бір құрылғымыз бәленбай миллион болады. Мінекі осындай нәрселерге жұмсалу керек деп айтқанмын. Орындалған жоқ. Менің мақсатым ғылымды түзеу. Қазақтың бетін ғылымға бұру, жаңа технология бұру, қазақ технократ елі болу керек. Жиында жетіхан жерленген сарайшықты ғылыми орталыққа айналдыру мәселесі де қозғалды. Төрт секция бойынша құрылтай мүшелер талқылаған мәселелердің бірі де назардан тыс қалмайды, деді Аида Балаева. Бір айтап өтетінім, мынау облыстан келген құрылтай мүшелері, ол тек қана өздері келмей, сол облыстарында талқылау жүргізіп, облыс жұртшылығының пікірлерін жинақтап, зерделеп осы секцияда өздерінің ұсыныстарын енгізді. Мәселелердің барлығы осы құрылтайдың протоколына енгізіледі. Сонымен қатар барлық министрліктер өзінің осы ұсыныстарды кеңінен зерделеп, талқылап, оның жүзеге асыру мәселелерін қолға алады. Ал ертең басты күн, құрылтайға қатысушылар аймақтың тарихымен танысады. Түстен соң мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен үшінші құрылтайдың отырысы өтеді. Базаргүл Әдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау.